Мемлекет башысы барлық деңгейдегі әкімдер халықпен кездесу өткізіп тұру керек деп нақты тапсырма бергені белгілі. Осыған орай былтыр облыста түрлі деңгейдегі әкімдердің қатысуымен 1200-ден астам тұрғындармен кездесу өткен. Оның 73-і облыс әкімінің қатысуымен болған. Бұл үрдіс биылда жалғасын табуда. Бүгін облыс әкімі Нұржан Нұржігітов Жамбыл ауданына арнайы барып, осындағы бұқараның базынасын тыңдады. Ауыл шаруашылығының бүгінгі тынысы да назардан тыс қалмады. Толығырақ тілшіміз Гүлзат Сейдуллақызы тарқатсын. Ауыл шаруашылығы еліміздің дамуының негізгі драйвері. Сондықтан облыс басшысы алдымен Жамбыл ауданындағы егістік алқаптарын аралап көрді. Мәселен, Шайқорықтағы 9 гектар жерге жүгерінің ерекше өнімді тұқымы егілген. Нәтижесінде шаруалар кемінде әр гектардан 5 тоннадан өнім алуды жоспарлауда. Облыс әкімі суармалы егістік мәселесін шешу жолдарына да ерекше тоқталды. 15 гектар жер бар Шегабай шаруа қожалығында. Соның 9 гектарында мынау пионер жүгері дәнді дақыл. Тоғана көп жылда жұмышқа. Қазір таңда жақсы. Қазір су барлығы кішкене келіп жатыр. Аймақ басшысы Көлқайнар ауылдық округіне де барды. Мұнда ол Қызыл Дихан өндірістік кооперативіндегі егістіктің жай-күйімен танысты. Биыл кооператив 160 гектар жерге қант қызылшасын, 300 гектарға жаздық арпа, 50 гектарға жүгері еккен. Мұндағы шаруалар су үнемдеу технологияларында тиімді пайдалануда. Өз кезегінде әкім дихандарға ауыл аманаты жобасының тиімділігін айтып, берілетін жеңілдіктерді түсіндірді. Егер 1 гектарға қазір сол онғыманы қазып, осындай жамбырлатып, немесе тамшылатып, жер тоғанды орнатса, бір 15-16 миллион теңге кетеді екен 1 гектарға. Соның 80%-ын біз төлейміз деп отырмыз. Қазір ережеге өзгерістер енгізілсе, 50% республикадан, 30% біз өзім жергілікті бюджеттен қойып береміз деп отырмыз. Сонда үлкен жеңілдік. 16 миллион, 20 миллион болсын. 80% 16 миллион үкімет төлеп берсе 4 миллион көтереді ғой. Шаруа қожалығы. Шаруадан шыққан шығынның 80%-ын үкімет жауап береді деген ол өте үлкен біз үшін қуаныш жетістік. Өйткені біз қазіргі мынау су үнемдеу бізге өте қажет. Осы қазіргі таңда өздеріңізге белгілі барлық жақта қазір мынау су егін суымен өте проблема болып жатыр. Сондықтан бізге ол өте үлкен жаңалық бір жағынан қуаныш. Бұдан соң облыс басшысы Қарасу ауылдық округінің халқымен кездесті. Жиында ауыл тұрғындары жаңа мектеппен мал жайылымы секілді өзекті мәселелерін айтты. Ал Шайқорық ауылында өткен кездесуде ауыл тұрғындары электр желілерінің әбден ескіргендігін және күл қоқыстың дұрыс жиналмайтындығын, жолдың сапасының нашарлығын айтып шағымданды. Осындай олқылықтарды халықтың аузынан естіген облыс әкімі 10 жылдан аса осы ауылды басқарған ауыл әкімінің сылбыр тірлігін сынға алып, нақты жұмыстар атқарылуын тапсырды. Гүлзат Сейдуллақызы, Қанат Бақытұлы, Айқын ақпарат.